ел жаңалықтарына аусамыз теле радио және баспа қызметтері көрермендердің сұранысына сай жұмыс істеулері тиіс халық назарына барынша көп отандық телевизиялық туындаулар мен танымдық материалдар ұсынылуы жет. жаңалықтар ақпараттық сараптамалық бағытта ал көңіл көтеретін бағдарламалар мен мағыналы әрі сапалы болуы басты талап бүгін ақпарат және коммуникациялар министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісінде осы мәселелер талқыланды толығырақ жұрағат баман тарқатады ақпарат тарату саласын үнемі дамытып отыру заман талабы бұл мақсатта елде атқарылған іс аз емес телеарналар біртіндеп жоғары сапалы HD форматқа көшіп баспа газет журналдар түрлі түсті бояуға боялып радио және интернет ресурстары желілерінің таралу ауқымы кеңейді заманауи телекоммуникациялық инфрақұрылым құрудың нәтижесінде интернет қолданушылар саны 72,9%-ға жетіп 3 және 4G желілері қарқынды дамып абоненттер саны 14,2 жетті жыл соңына дейін бұл төрт жи желісімен барлық аудан орталықтарын қамту жоспарлануда сондай ақ биыл ел аумағында екі жүз қырық станциялар орнатылып цифрлық хабар тарату жүйесі жаңғыртылады большинство проектов жобалардың басым бөлігін мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырамыз қазір серіктестермен келісім жүргізіліп жатыр сол арқылы еліміздегі сандық теңсіздік жойылады мұны мемлекет басшысы жолдауда маңызды бағыт ретінде атап өтті осыған орай байланыс департаментіне бірінші наурызға дейін ұлттық экономика министрлігімен жобаның тұжырымдамасын келісуді тапсырамын ақпарат саласы ең алдымен мемлекеттің қауіпсіздігі екенін қаперден шығармаған жөн бұл бағытта да атқарылған іс ауқымды мәселен өткен жылы жүз елу мыңнан астам ақпараттық материалға қатысты бес ескерту хаты жолданған нәтижесінде меншік иелері терроризм мен діни экстремизм зорлық зомбылық пен суицидті насихаттайтын жүз он мыңнан астам материалды жойған техникалық даму мен қауіпсіздік саласындағы жетістіктер осындай ендігі мақсат жұртқа ұсынылатын ақпарат пен бағдарламалардың мазмұнын жақсартып көрерменге сапалы өнім ұсыну бүгін енді осы ақпараттық саланың атқарған істері жөнінде ауқымды істері жөнінде министріміздің баяндамасында толық айтылды өз іштей қуанып отырмын кезінде өздеріңіз білесіздер бұл енді ақпарат саласы дейтін мемлекеттің қауіпсіздігі бұл ең бірінші ұлттың тарихын ұлттың қасиетін ұлттың дәстүрін әдет ғұрпын сақтай алмасақ онда бұл мемлекет сонда кімнің мемлекеті болады меніңше осы ақпарат министрлігінің үлкен бір ә, негізгі жұмыстарының бірі біздің осы салаларды насихаттау деп ойлаймын әрине мәдени танымдық телетуындылардың сапасын арттыру үшін мамандардың да білігін көтеру қажет ақпаратты сараптай білетін тілшілерді де әзірлеу керек бұл мақсатта телерадио, баспа қызметкерлері жыл сайын шет мемлекеттерде тәжірибе жинап оқу курстарынан өтеді более 50 процентов сотрудников хабар агенттігі қызметкерлерінің елу пайызға жуығы арнайы оқу курстарынан өткен барлығы 648 адам біліктіліктерін арттырған болашақ бағдарламасы бойынша он қызметкер шетелде оқуда 30 қызметкеріміз евроньюс арнасында тәжірибеден өтті биыл түркияның трт арнасымен келісім негізінде жүз қызметкеріміз біліктілікті арттыру курстарына жіберіледі айтпақшы телевизиялық контентті жаңғырту жұмысы қазір хабар агенттігінде қызу жүріп жатыр биыл телеарна 12 қазақстандық телесериал түсіріп наурыз айында жаңа арна каналын таныстырмақ сондай ақ хабар 24 төрт арнасының жаңалықтар студиясын соңғы телевизиялық заманауи технологиялармен жаңғыртылмақ Жұрағат баман айдос меделбеков қорытынды жаңалықтар